Сәлем достар, сіздермен бірге Айгерім. Бүгін сіздермен восточный пирог дайындайтын боламыз. Өте керемет, дәмді және де өте оңай дайындалады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, қоңырша белгісін басып қойыңыздар. Ең алдымен жұмыртқамызды жарып аламыз. Үстіне қант қосамыз және де бөлме температурасындағы майды қосып, силиконды лопатканың көмегімен біркелкі болғанша араластырып аламыз. Үстіне жарты шай қасық қопсытқыш қосамыз, яғни разрыхитер қосамыз. Және де електен онды өткізіп, жұмсақ қамыр илейміз. Бізде осындай жұмсақ қолға жабыспайтын қамыр шығуы қажет. Енді қамырымызды мен бірден осы пергамент қағазының үстіне жаятын боламын. Осылай оқтаудың көмегімен жайып шығамыз. Енді пергамент қағазының астына осы формамыздың жаңағы несін саламыз, астыңғы бөлігін. Осылай бізде қамыр шығып тұру керек. Ол қамыр жаңағы қаз бізде пирогтың жандары болып шығады. Менде 26 сантиметрлік форма. Диаметр 26 сантиметр. Осылай видеода көрсетілгендей жасап шығасыздар. Енді үстіңгі жағы түзу тегіс болу үшін осылай шанышқының көмегімен үстінен басып шығамыз. Достар, егер видео рецепт ұнап жатқан болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Ол мен үшін өте маңызды. Енді салмасына мен грек жаңғағы, мейіз және де кураға қосатын боламын. Енді барлығын біз осылай ұсақтап турап шығуымыз қажет. Ең астыңғы бөлігіне грек жаңғағын салып шығамыз. Үстіне мейізімізді орналастырып шығамыз. Егер ұсақ болса, тұраудың қажеті жоқ. Егер үлкен болса, онда 2-3 бөлікке бөліп шығасыздар. Және де үстіне өрігімізді ұсақтап тұрап, осылай орналастырып шығамыз. Енді үстіне біз бір банка сгущенкамызды құямыз. Сіздердің сгущенкаларыңыз міндетті түрде сапалы, құрамы жақсы болуы қажет. Егер сұйық болып қалса, онда пирогтарыңыз шықпай қалады. Сол себепте міндетті түрде сапалы түрін таңдаңыздар. Осылай енді бір келіп кетіп, дұрыстап шығамыз. Егер жандары осылай биік болып кетсе, тағы да шанышқымен кішкене осылай басып шығасыздар. Енді пирогымызды қызып тұрған 180 градуста 25 минутқа пісіріп алатын боламыз. Міне біздің пирогымыз дайын болды. Осылай беті қызарып пісуі қажет. Енді әбден суығаннан кейін барып формадан босатамыз. Қант ұнтағымен осылай әсемдеп шықсаңыздар болады. Пирогымыз өте керемет дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Айгерім.
келесі кездескенше.